Облыс орталығының аулалары мен көшелерін жарықтандыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Биылғы жылы жоспар бойынша 300 ауланы жарықтандыру керек болса, қазірдің өзінде 280-нің көз ашылды. Павлодардың аулаларына 2000 жарық шамдар орнатылып жатыр. Қараңғы түнде сәуле шашатын шамдар жыл соңына дейін іске қосылады. Жоспар бойынша 300 үйдің ауласын жарықтандыру қажет. Бұған бюджеттен 500 миллион теңге бөлінген. 1200 үй аула бар. Біз енді 300 ауланы есепті қана биыл бітірсек, келесі жылда тағы да қазір бюджет қорытынсы бойынша ақша қаражат бөлінетін болса, әрине келесі жылда ол жұмыс жалғасады. Бүгінгі күні аулаларда кабель төсеу, фундамент құю сияқты жерасты жұмыстары толығымен аяқталды. Қазір аулаларда діңгектер орнатылған. Қосымша жұмыс тобы біртіндеп шамдарды іске қосып жатыр. Бірақ енді мынау халықтан көптеген наразылықтар туындайды, өйткені көбі айтады, мына дворға неге сіздер қаратып жарықтан жұмыстарын істей бастыңдар деп. Оны үйге қаратып қоймайсыңдар дегенде сұрақ қояды. Оны үйге қарату мүмкін емес, себебі ол бірінші, екінші, үшінші этаждардың кісілеріне, әйнектеріне сәуле түсіп тұрса, олардан назарлық көп түседі деп ойлаймыз. Сонымен қатар көшелерде жарықтандырылуда. Бұл ретте үлкен және шолақ көшелерге де шам орнатылады. Өйткені радиозауыт пен лесозауыт мөлтек аудандарында жарытымды жарық жоқ. Оларға жұмсалатын шығын есептелді дейді мамандар. Лесозауытқа шамамен 50 миллион, ал радиозауытқа 60 миллион теңге қаражат қажет. Бұл аумақтарды жарықтандыру келер жылға жоспарланған. Айыл Мұрахмұжанова, Анатолий Классин, Ертіс ақпарат.